Барлықтарыңа сәлем, сендермен бірге мен Мике. Бүгін біз менің каналымдағы статистикаларды қарайтын боламыз немесе канал туралы ақпараттарды қарайтын боламыз. Ендеше кеттік. Мына жерде біздің видеоларымыз, осындай комментариялар да бар екен. Ладно, олардан былай аттап өтеміз. Мазмұн деген бар екен. Ол жақта осындай менің видеоларым. Видеоны өшіріп тастадым примерно. Неге? Дальше сондай. Так, соңғы 28 күнге арнаңыз 14 751 рет көрілді дейді. Базар жоқ. Әдеттегіден 14 500 есе артық. Және де қараңдар, менде статистикам қалай көтеріліп кеткен деймін да, ё-моё. Бұрынғыдан 125 жазушы. Топ. Такс. Мына жақта менің хит болған видеоларым. 8 000 просмотр, да ну кальбанын. Екінші орында менде 2600 просмотрмен Әпмәу әнді Кавайчан тұр екен. Үшінші орында Әпмәу дейді, ол 1200 просмотр жиналған. Арионға 669 просмотр. Ал мынау Дейли Нашоққа 333 просмотр. Жақсы. Нақты уақыт 563, көру саны 48 сағат. Бұны түсінбедім енді. Қайта қайтып келген көрермен 10 дейді, яғни 10 маған отписка жасап қайтадан келген деп тұр примерно. Окей, егер барлығы маған тіркелсе, менде 12 мыңнан көп болушы еді. Так, жасы менде көбінесе 13-тен 17-ден 3,5% дейді, 18-ден 24 жылдардан 17% дейді. Қойшына, мені 44 жастағылар қарай ма? Көп екен. Көбі мені әйелдер қарайды екен. Окей. Түсінбедім. Так, мені көп көретін аймақтар, мені Америка Құрама Штаттары көреді. Окей. Филиппин аралдары дейді, 16 300 просмотр, 16 мың, 16,3, короче. Қазақстан қарайды екен, уф, хотя бы. Танымал дейді, так, ағылшын тілі менде кішкене ғана, қандай 1%-ға да жетпей тұр ғой. Айпай, все, енді сендерге видео түсірмеймін вообще. Не мынау? 98% адам тіркелмей қарайды. 1% ғана тіркеліп тұр ғой сонда. Сендерге видео түсірмеймін, все, біттік. Кетіңдер. Түсірмеймін сендерге видео. Все, каналда бір жыл бойы видео шықпайды. Не бұл 97%-ы маған тіркелмейді, бұл сұмдық енді. Все, сендерге ренжідім пока. Келмей, вообще келмеймін сендерге, құрыңдар. Жақсы, енді комментарияларды оқыдық. Жақсы, онда сендермен бірге болған мен Мике. Неге видео қысқа болды деп отырсаңдар, сендерге ренжіп қалдым. Енді бұл вообще сұмдық шығар. Сендермен бірге болған мен Мике. Қош болыңдар.